Бүкіл сыныптың ата-аналарын жинап алып, әрбір баланы көптің көзінше талқылау қаншалықты дұрыс? Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінде осы сауал ортаға салынды. Тай уақытта бұл мәселеге қатысты білім беру бағдарламасында өзгерістер болатын сияқты. Жаңалықты қоғам қалай қабылдады? Сұрақ осында. Қазақстанда ата-аналар жиналысын ұйымдастыруды алып тастамақ. Мамандардың айтуынша, мектеп пен ата-ана арасындағы мұндай кері байланыс бүгін әбден ескірді. Аса пайда беріп жатқан жоқ. Қоғам пікірі екіге бөлінді. Бірі жақтаса, бірі қарсы шығуда. Баламен жұмыстағы ең қиын ата-аналармен байланыс орнату. Кейбір әке-шешелер жиналыстардың бала психологиясына кері әсер ететінін айтады. Өзге біреу үшін қалыпты нәрсе. Бұрыннан келе жатқан дұрыс үрдіс. Когда взрослого человека прилюдно критикуют, үлкен адамды көптің көзінше сынаса, ол өзін жайсыз, нашар ата-ана ретінде сезінеді. Ол үшін ұялады. Өйткені жалғыз емес, қасында көп адам бар. Ал мұндай күй жүйке жүйесі сыр берген, жұмыстан қатты шаршаған адам үшін ауыр. Бір жағынан кей ата-аналардың психологиялық жағынан дайындығы аз болады. Сондықтан кейбір кезде ашуын баладан алып жатады. Отбасының берекесі қашады. Оқушылардың ішіндегі үздіктер мен қатардағылар бұндайда екіге бөлініп кетуі мүмкін. Психологтың айтуынша, 7-8 жаста балалар өз білімімен біреумен бөліскісі келеді. Көбінде өзінен кішіге не білімі төменірек сыныптасына. Ал бұны жүзеге асыра алмаса, керісінше өзгені кемсітуге келеді. Осындайда мұғалім мен ата-ананың атқарар рөлі зор. В целом другим родителям ата-аналарда жұрттың баласы деген дүние болмау керек. Басқаның баласын мақтап, өзіндікін төмендетіп жатады. Дұрыс емес. Отбасында да, мектепте де кері әсер береді. Сыныптастарының арасында төмендету, мазақтау басталады. Сол үшін әрбір сөз іске мұқият болу керек. Ата-аналар жиналысын алып тастау Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтен түскен ұсыныс еді. Оның айтуынша, баланың мақтарлық сындайтындай іс-әрекетін көптің алдында талқылау дұрыс емес. Ата-аналар жиналысын мектепте өткізу мәселесі бірнеше рет көтерілді. Өткен жылы жиналысты өткізудің жаңа форматына көшу тапсырылған болатын. Бұрынғыдай барлық ата-ананы жинап алып, оқушының үлгерімі мен тәртібін талқылау қажет емес. Жалпы басқа ата-аналардың жанында бөтен баланы сөз етудің керегі жоқ. Әр ата-анаға мұғалім баласының үлгерімі мен тәртібі жайлы ақпарат беру қажет. Әлбетте, біреудің көтінші баласын сынаса, ата-ана келесі жиналысқа келгісі де келмейді. Өзгеріс болған емес. Министрлікте өткен аппарат кеңесінде Асхат Аймағамбетов мемлекеттік әнұранды апта сайын өтетін жиында орындау керек деп ұсыныс білдірді. Сондай-ақ енді мемлекеттік тілде оқитын оқушылар бірінші сыныпта тек қазақ тілінде оқиды, ал орыс, ағылшын тілдері келесі сыныптарда қосылатындығы айтылды. Мирас Құмарғалиев, Данияр Қайратұлы, Карина Мұрадова, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.